Павлодар облысының әлеметтік және мәдени нысандарында көмір қоры жеткілікті. Жылыту маусымының соңына дейін толық жетеді дейді мамандар. Облыстың энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының мәліметінше, көмір сататын орындарда 23,5 мың тонна қатты отын бар. Тоннасы 13-18 мың теңге арасында сатылып жатыр. Айта кетейік, биыл өңірге бірнеше модульді қазандық алынды. Оның бірі Көктөбе ауылындағы орта мектепке орнатылды. Модульді қазандыққа көшкен мектептерде жылу сапасы жақсарған. Көмір жағынан экономия болып тұр, себебі мына жаңа заманауи пештердің жағылуына байланысты экономия бар, жақсы, и жылу да жоғары беріледі. Биыл қазан айында қосылды, қазір мектебіміз жылы, ата-аналар, оқушылар, қызметкерлердің барлығы қуаныш үстінде. Мына аязда да міне үш котел жанып тұр қазір. Мына богатыр екібастұз көмірі 6 от жағушы істейтін да. 900 тонна көмір жеткілікті келіп жатыр міне.